мамандық таңдау неге қиын? Себебі біріншіден олар жаңа заттарды бастауға қорқуы мүмкін. Біз ата-аналарға өте жақсы үндеу тастап жатырмыз деп ойлаймыз. Маған бұрын дипломатия өте қатты ұнайтын. Мен 7-ші сыныпқа дейін ғылыми жобаны бастамай тұрып, мен 100% дипломат боламын деп сенімді болғам. Қазіргі капитализмда жетістікке жету өте қатты маңызды. Кез келген журналистикада болсын, кез келген салада адам жетістікке жету керек. Барлықтарыңызға сәлем. Жалпы бүгінгі подкастта біз Зерделі International School мектебінің оқушылары 9-шы сынып оқушысымен және де 11-ші сынып оқушысы Алихан. Бәріне сәлем. Жалпы бүгінгі подкасттың негізгі мәселесі ол бүкіл жасөспірімдерге таныс мәселе болып келеді, яғни мамандық таңдау мәселесі. Жалпы осы мәселені бастамас бұрын бірінші қозғайтын сұрақ ол сіз мамандықты қалай таңдадыңыз, мамандықты таңдадыңыз ба және де оған не әсер етті? Мен қазір 11-ші сынып оқушысы болып жатқандықтан маған мамандық таңдау өте өзекті мәселелердің бірі болды. Мен кішкентай кезімнен көп ойландым, журналистиканы таңдаймын ба, или мамам айтады, тарихшы бол дейді. Сондай көп ойлардың арасынан мамандықтың маған өте қиынға соқты, бірақ қазіргі уақытта өзім соңғы мамандығымды бекіткен сияқтымын. Журналистика саласы маған өзіме жақын сала болды, себебі менің қазіргі уақытта барлық қызығушылықтарым, барлық қарым-қатынастарым тікелей журналистикамен байланысты сияқты, сондықтан осы мамандықты таңдап отырмын. Ал сенің қандай мамандық таңдайтын ойың бар? Сенде де 2 жыл қалды. Жалпы негізі мен қазір 9-шы сынып болғандықтан мен мамандықты былай сен сияқты таңдадым деп айта алмаймын. Себебі біріншіден мен әлі де қандай мамандыққа баратынымды білмеймін, бірақ негізі инженерия саласын таңдап отырмын. Мысалы, мен бұрын 7-ші сыныпта болған кезде маған өте көптеген факторлар әсер етті. Мен жаңадан әртүрлі ғылыми жобаларды бастадым. Осы ғылыми жобаларды бастағаннан кейін мен осы инженерия саласына қызыға бастадым. Қазір мен мысалы мұнай-газ инженериясына баруды жоспарлап отырмын. Себебі осы инженерияға жалпы қызыққан себебім мен осы ғылыми жобаларды бастағаным. Егер осы ғылыми жобалар болмайтын болса, сол кезде химия пәні болмайтын болса, мен мүмкін осы салаға мүлдем бармайтын да едім. Саған инженерияны таңдауға тек қана мұғалімің әсер етті ме, әлде ата-анаң тағы да басқа адамдар? Негізі маған ортамда өте үлкен әсерін етті. Өйткені жалпы мен ортамда осындай ғылыммен қызығатын адамдар өте көп болды. Біз өзіміздің ортамызда соның барын талқыладық. Мүмкін сол да маған өте үлкен әсерін тигізген шығар. Ал ата-анам маған керісінше бұл мамандықты жалпы оларға мен таңдауым өте қатты ұнамады. Мысалы, олар маған экономист немесе финансист секілді мамандықтар таңда деп айтқан, бірақ мен өзімдікінде тұрдым. Яғни адамға жаңа айтып кеттің, ортаңда әсер етеді деп. Сондықтан жақсы орта таңдауың, өзіңнің жаныңда білімді адамдарды жинауың тікелей адамның мамандық таңдауына қандай болашақта адам болатындығына әсер ете алады деп ойлайсың ба? Ол үлкен әсерін тигізеді деп санаймын. Себебі мысалы мен жақында өте үлкен адамдармен таныстым, жаңа адамдармен танысқаным маған өте үлкен әсерін тигізді. Мен жалпы жаңа адамдарды таныған сайын, сен мысалы қандай басқа ойлар бар екенін біле аласың. Сен басқа адамдардың не ойлайтынын көре аласың. Сен жалпы осы басқа адамдар қандай мамандыққа баруы мүмкін және оларға не әсер ететінін көргеннен кейін, ол саған өте үлкен, яғни өте күшті әсер етуші фактор деп санаймын. Өте дұрыс айтасың. Менің де ойымша адамға қоғам өте қатты әсер ете алады. Себебі мен дебатқа барып бастағанға дейін мен пікірсайыс ойнамай тұрып физмат секілді пәндерге өте қатты қызығатынмын. Дегенмен осы дебатқа бару менің өмірімді түбегейлі өзгертті десем болады. Жақсы жағын әрине, себебі осыдан кейін өзім гуманитариялық пәндердің өте қызықты екендігін түсіндім. Дүниежүзі тарихы, география, тағы да сол секілді мысалы әдебиет салалары болсын, әр пәннің өзінің белгілі бір қызық жақтары бар екендігін көрдім. Сондықтан сен айтқан сөздеріңе толыққанды қосыламын. Адамға қоғамы, қызығушылықтары тікелей оның болашақ таңдайтын мамандығына да әсер ете алады екен. Ал сен өзіңнің мамандығыңды болашақта қалай көресің? Инженер болған кезде өзіңнің өміріңді қалай елестетесің, және бұл мамандықты саған белгілі бір қызығушылық тудыра алады ма, болашақта пайдалар әкеле алады ма, қалай ойлайсың? Негізі бұл сұрақтың астарында өте үлкен проблема жатыр деп санаймын. Жалпы қазір жастардың арасында қандай проблема бар? Мысалы, сен болашақ үшін өте үлкен уайымның кесірінен саған осы жұмысты таңдау өте қиын болып табылады. Мысалы, менің достарыма
мамандық таңдау неге қиын? Себебі біріншіден олар жаңа заттарды бастауға қорқуы мүмкін. Осының кесірінен олар мысалы бір мамандықты таңдаған кезде мен осымен болашақта жұмыс істеген кезде менің болашағым қандай болады деген секілді әртүрлі уайымның кесірінен оларға ол кәдімгідей қиын деп санаймын. Ал мен осы салада кішкене жұмыс істегеннен кейін осыған дейін әртүрлі жобалар жасағаннан кейін маған ол өте үлкен уайымды алып келмейді. Себебі мен осыған дейін оны жасап көрдім, және де менде болашаққа деген ондай үлкен уайым жоқ. Ал мен жалпы достарыма деген үлкен бір кеңесім ол жаңа заттарды жасау, жаңа әртүрлі жобаларға кірісу. Осының арқасында сен мысалы болашақта осы жұмысты атқарсаң, оған деген үлкен уайымың немесе қорқынышың болмайды деп санаймын. Мысалы біздің мектебімізде өте көп оқушылар бар ғой, Бағжол болсын, Нұрислам, өте көптеген оқушылар. Олар қазір өздерінің мамандықтарын толыққанды таңдадық деп ойлап жатыр, иә. Бірақ дегенмен уақыт өте келе егер де оларға өз мамандығы ұнамайтынын түсінетін болса, ол балаларға қандай кеңес бере аласың? Олар осы кезде не істеу керек? Менің ойымша, егер олар таңдаған сала оларға ұнамайтынын сезгеннен кейін, мүмкін олар жаңа бір нәрсені, мысалы жаңа бір саланы зерттеу керек деп санаймын. Немесе мысалы оларға осыған дейін журналистика ұнайтын болса, олар осы журналистика астарындағы әртүрлі мамандықтарды көруі мүмкін. Мысалы дипломатия және тағы да басқа секілді мамандықтар. Себебі олар осы жаңа мамандықтарды көре бастағаннан кейін, немесе сол мамандықта жұмыс істейтін эксперттермен танысқаннан кейін, олар осы жаңа мамандықта жалпы қалай жұмыс істеу керек екенін, немесе оларға тағы да не нәрсе ұнау мүмкін екенін біле алады. Мысалы, маған бұрын дипломатия өте қатты ұнайтын. Мен 7-ші сыныпқа дейін ғылыми жобаны бастамай тұрып, мен 100% дипломат боламын деп сенімді болғам. Бірақ сосын осы химия ұстазы мен ғылыми жобалар жасап бастағаннан кейін менің ойым мүлдем түбегейлі өзгеріп кетті. Мен гуманитариядан физмат болып кеттім. Сондықтан да менің ойымша ол батыл болу және де жаңа заттарды бастаудан қорықпау. 21 ғасыр мүмкіндіктер ғасыр болғандықтан әр адам өзінің кез келген уақытта таңдауын өзгерте алады. Мысалы, мен де сен де өзіміздің бағыттарымызды өзгертіп жатырмыз. Сондықтан барлық адамдарға, балаларға, өздерінің мамандығын таңдай алмай жатқан адамдарға айтқым келетіні, кез келген уақытта қорықпаңыздар, өз таңдауларыңызды өзгерте аласыздар. Ол үшін ешқандай нәрсе болмайды, өте көп курстар бар. Тіпті қайтадан 4 жыл оқып шықсаңыздар да қалған өмірлеріңізді өздеріңіз ұнайтын мамандықтарыңызда бақытты өмір сүре аласыздар. Сондықтан батылырақ болуға мен де шақырамын. Негізі ол өте күшті кеңес. Енді тағы да бір нәрсе, жалпы осы мамандық таңдаудың астарында бізге өте үлкен әсерін тигізетін ата-ана жатыр, иә. Осы ата-анаң саған қалай әсер етті, сенің мамандығыңды мақұлдады ма дегендей. Менің ата-анам негізі өте жақсы адамдар олар. Менің таңдауларымды көп жағдайда қолдайды. Басында әрине олар маған ұсынды. Мен таңдай алмай жүрген кезде тарихшы болып көрсей, бәлкім дипломатия саласына барып көрсей деп. Бірақ ақыр соңында ойлана келе бәрібір де мен өзімнің шешімімді өзім шештім, және ата-анама журналист болғым келеді деген ойымды айттым. Ата-анам әрине қолдады. Бұл мамандық істейтін сенсің, сондықтан өзіңе ұнайтын салаға барғаның жөн деп айтты. Сондықтан қазір журналистика саласына дайындалып жатырмын. Дұрыс, иә. Негізі, мысалы, кейбір балалар өзінің ата-анасы таңдаған мамандыққа барамын деп, кейін өте үлкен қиындықтарға соғады. Мысалы, менің бір дос бар, ол мысалы ата-анасы оған дәрігер бол дейді, бірақ ол негізі физмат. Мысалы, оған физика, математика өте қатты ұнайды, жүрегіне жақында осы пәндер болып келеді. Сондықтан да егер сіздерге ата-аналарыңыз міне осы мамандық өте жақсы, осы мамандыққа барсаң сен табысты боласың дегенді айтқаннан кейін, сендер бірден сол жұмысқа бармай, біріншіден соны зерттеп, осы жұмыс сендерге шынымен ұнай ма деген сұраққа жауап берулерің керек. Себебі, егер оны қазірден бастап шешпесеңдер, онда менің ойымша болашақта үлкен регресске алып келеді. Мысалы, мен өзім ұнамайтын істі мүлдем жасай алмаймын. Мысалы, маған компьютердің алдында өте ұзақ уақыт отыру, әртүрлі текстер жазу, немесе IT саласында мысалы код жазу, ол маған мүлдем ұнамайды. Ал мен 6-7 сыныпта өзімді қинап, мен соны үйренгім келеді деп жасап жүрген, бірақ одан кейін бәрібір де болмай қалып, мен осы істі яғни қалдыра салдым, ол маған келмейді дегендей ойларға келдім. Өйткені егер мен өзімді қинап ары қарай баратын болсам, білмеймін, мүмкін қазір маған өте қиын болар еді. Біз ата-аналарға өте жақсы үндеу тастап жатырмыз деп ойлаймыз. Себебі
көріп тұрғандарыңыздай мысалы толғанай да өзіне ұнамайтын істі атқара алмайды, сол секілді әрбір бала өзі жаны сүймейтін іспен айналысу әр адамға қиын. Сондықтан ата-аналар өз балаларыңызбен мамандық таңдау барысында ақылдасып, балаларыңыздың ойын тыңдап және ортақ шешім қабылдағандарыңыз дұрыс деп ойлаймыз. Себебі әр адам жеке тұлға, өзінің жеке қызығушылықтары бар, әр өзіне ұнайтын мамандығы бар. Сондықтан сол ағылшынша discussion дейді, ақылдасу барлық жақсы нәтижелерге әкеледі деп ойлаймыз. Дұрыс. Сонымен қатар негізі тағы да бір әсер ететін нәрсе, ол мысалы біз мектепте Аян ағай бар, Аян ағайға сәлем. Ол біздің мектептің профориентологы, негізі өте күшті кісі. Осы кісі біз мектепке келгеннен кейін мен бірден осы профориентологқа жүгінген болатынмын. Ол маған өте үлкен көмегін тигізді. Жалпы маған қандай мамандықтар келетінін, маған қандай мамандық жарасатынын маған көрсетіп, маған қандай осы мамандықта қандай универге түсуге болатын деген секілді әртүрлі кеңестер берді. Ол маған үлкен септігін тигізді. Себебі мен осыған дейін осы мамандық маған келе ме деген сұраққа жауап бере алмай жүрген кезде Аян ағай осыны маған көрсетіп, осы мамандық саған келеді деген кезде мен кәдімгідей қуанып қалдым. Мен дұрыс жолда келе жатырмын деген секілді әртүрлі ойларға келдім. Сондықтан да менің ойымша профориентологқа баруда өте күшті кеңес, жалпы күшті мамандық. Жалпы негізі қазіргі кезде өте өзекті мәселелердің бірі, ол 11-ші сыныптар арасында әсіресе осы грант деп санаймын. Мысалы, бір жұмысқа грант өте көп, екінші жұмысқа грант өте аз. Сосын оқушылар қай жұмысқа грант өте көп болса соған бара салады. Міне физматқа грант өте көп, осы физмат бола салайын, оқып кетсем ғой деген секілді. Сол туралы не ойлайсың жалпы? Сендерде 11-ші сыныптар арасында ол қалай таралған? Бізде өте кең таралған. Мысалы, менің де өзімнің барғым келетін журналистика, халықаралық қатынастар саласында гранттар өте аз. Дегенмен физика, математика, информатика, математика секілді пәндерде грант өте көп. Мен әрине өзіме ұнайтын мамандыққа барамын, грант аз болса да, грант болсын, платка болсын, өзімнің ұнайтын мамандығыма түсу керекпін деп. Себебі адамның өзінің өмірінің уақыты менің ойымша өте маңызды. Себебі 4 жыл ішінде адам өте көп зат істей алады. Мысалы, егер де мен физматқа барып, ары қарай журналистика саласында істейтін болсам, мен 4 жыл өмірімді просто жоқ қылып жібердім деген секілді. Сондықтан мен шынымен де кейбір балалар мысалы солай бара жатса, мен өзім шынымен де түсінбеймін, неге адамдар өздерінің 4 жыл өмірлерімен былай айтқанда жертвовать етіп, өз өмірлерін 4 жылын жоқ қылып құрбан етеді. Сондықтан менің ойымша әр адам өзіне ұнайтын салаға бару керек. Себебі бәрібір де ұнамайтын салада адам шаршап кетеді. Қанша жалақы беріп жатса да, сен өзің күнде жұмысқа барғың келмейді, таңертең ұйқыңнан тұрғың келмейді. Сондықтан ұнайтын салаға барған дұрыс деп ойлаймын. Мен келісем. Менің ойымша да тура солай. Мысалы, егер мен болашақта өзіме ұнамайтын салада жүретін болсам, мен кәдімгідей регресске кететін едім. Себебі, мысалы, мен өзіме ұнамайтын жұмыста, мен оны тереңірек зерттеуге тырыспаймын. Мен осы сферада көбірек білім алуға тырыспаймын. Мысалы, егер маған бір сала ұнап, мен осы салада жұмыс істейтін болсам, мен осы салада, мысалы, жұмыстан кейін 1-2 сағат офиста қалсам да ол маған ештеңе етпейді. Егер мен сол салада сферамды, өзімнің білімімді тереңдетсем де, ол маған өте бір күшті сезім алып келеді. Ал мысалы маған ұнамайтын жұмыста жүрсем, білмеймін, мен ол жалақыны алсам да, алмасам да, маған ешқандай күшті сезім алып келмейді деп санаймын. Қазіргі капитализмда жетістікке жету өте қатты маңызды. Кез келген журналистикада болсын, кез келген салада адам жетістікке жету керек. Сонымен толықтай келісем, егер де адам өзі қызықпайтын болса, ол салада жетістікке ешқашан жетпейді. Сен қанша мықты инженер болып тұрғанның өзінде ол салаға мүлдем қызықпасаң, онда ешқандай жетістікке жетпейсің. Себебі ішкі мотивация болмайды адамда. Ішкі мотивация өте маңызды. Адамды алға жетелейтін, жаңа өзің айтқандай офиста 1-2 сағатқа артық қалуға, ұйқыдан таңертең ерте тұрып жұмысқа баруға, барлығына осы мотивация, адамның дисциплинасы әсер етеді. Сол үшін грант аз болса да, менің ойымша қобалжымай сол салаға барып, керісінше сұрақтарға көбірек дайындалып, зерделеумен дайындалып, солай грантқа түсуге ұмтылған дұрыс деп ойлаймын. Толықтай келісем, дұрыс негізі. Сосын тағы да бір мәселе, жалпы мысалы, өзінің мамандығына байланса сен универді қалай таңдайсың, қай универге барғың келеді, осы сұраққа жауап берсең. Біздің мысалы сыныптың ішінде өте көп спорлар болады, қай университет жақсырақ, қайда барамыз деп. Бізде көп балалар негізі қазіргі уақытта СДУ, қазгу секілді университеттерге барғысы келеді, себебі жақсы андай жабдықталған, жаңа университеттер. Бірақ мен өзім Евразия ұлттық университетіне түскім келеді, себебі ол жерде өзім барғым келетін салаға жақсы
дайындайтын мұғалімдер бар. Мысалы журналистика саласы өте жақсы дамыған инудың ішінде. Сонымен қатар менің ойымша студенттік өмірде адам андай қатты қиналмай сәл бос уақыты бар болып өмір сүрген жақсырақ секілді. Себебі студенттік кездер ең адамның қызық кездері ғой. Мысалы мен қосымша оқып жүріп, сонымен қатар практикаға барып жұмыс істегім келеді, немесе әлде достарыммен бір шығып тұрғым келеді. Осындай кездерде менің ойымша сәл өзіңді еркінірек сезіне алатын университеттер өзіме жақсырақ деп ойлаймын. Ал сен қандай университетке барғың келеді? Мен негізі әлі де осы универді таңдаумен кішкене қиналамын. Себебі мен әлі 9 сыныптамын, мен өзім нақты мамандығымды білмеймін. Бірақ мен өзіме жақын универ ол Назарбаев университеті деп санаймын. Негізі бірнеше варианттар бар, бірақ солардың ең жақыны маған осы Назарбаев университеті. Себебі осы Назарбаев университетінде инженерия саласына жақсы мамандар бар, іші күшті жабдықталған. Мен осы Назарбаев университетінде бірнеше рет болғанмын. Маған оның орналасқан жері, жалпы ішіндегі профессорлар, және әртүрлі басқа универлермен мысалы серіктестігі маған өте қатты ұнайды. Менің ойымша осы халықаралық серіктестігі өте маңызды болып табылады. Және мысалы мен осы Назарбаев университетінде оқи отыра, мен мысалы келесі жылды басқа бір универде оқып, андай әртүрлі программалармен бара аламын да. Сонысымен маған осы Назарбаев университеті Қазақстандағы жалпы ерекше универлердің бірі деп санаймын. Сен шетелге барғың келеді, шетелге шығып университет арқылы? Негізі ондай жоспарым да бар. Бірақ былай ғой, неге жалпы осы шетелде оқу маңызды? Себебі біріншіден, менің ойымша ол өте үлкен мүмкіндіктер, және де сен өзінің ойлау жүрегіңді үлкейте аласың деп санаймын. Жалпы өйткені шетелде мүлдем басқа адамдар, басқа мәдениет дегендей, және де ол жердің білім сапасы да өте жоғары. Сондықтан да менің ойымша осындай мүмкіндіктерге талпыну өте маңызды болып табылады. Маған мысалы біздің мектептегі мұғалімдер осы универге бар, осы жақсы, немесе шетелге түсу үшін осындай нәрселер істеуге болады, осындай тесттерге дайындалу керек секілді әртүрлі кеңес береді. Сондықтан да ол өте күшті деп санаймын. Біздің мектебімізде де қазір көп балалар шетелге түскісі келеді. Шетелге түскен әрине жақсы, керемет. Мен толықтай әр адамның өзінің осы таңдаулары қолдаймын. Дегенмен біздің қазіргі Қазақстан университеттерінде сондай керемет мүмкіндіктер бар. Мысалы СДУ болсын, Казгю, ЕНУ, Назарбаев университеті болсын, барлығында программа обмена секілді күшті зат бар. Сен Қазақстанға түскеннің өзінде келесі семестр шетелде оқып келе аласың. Сондықтан кез келген университетке түскеннің өзінде шетелге шығу мүмкіндігі толыққанда бар. Сондықтан шетелге бару мүмкіндігі кез келген уақытта сақтала беретін сияқты. Негізі ол да дұрыс. Менің ойымша, әр универ өзінше ерекше, және де өзінше күшті. Сондықтан да ең бастысы мамандықты таңдап, осы мамандық қай университетте жақсы дамыған екенін таңдау болып табылады. Себебі мысалы, егер ЕНУда журналистика жақсы болатын болса, мен инженер ретінде ЕНУға барып тұрмаймын, өйткені ЕНУда көбінесе мысалы журналистика дамыған болуы мүмкін. Сондықтан да менің ойымша грант санына емес, біріншіден өз мамандығына, одан кейін сол қай универде осы мамандық жақсы дамыған екенін байқап, одан кейін ақырындап әртүрлі тесттерге дайындалу керек деп санаймын. Жалпы мысалы сен бір мамандыққа бардың, ал болашақта саған осы мамандық ұнамай қалса не істейтін едің? Болашақта ұнамай қалса, адамның таңдаулары тез өзгеріп тұрады ғой. Ондай жағдайда менің ойымша ұнайтын мамандықты іздеуші едім. Өзіме не ұнайды көріп, барып тексеріп, одан кейін бәлкім курсын оқып немесе қосымша оқушы едім. Себебі ұнамайтын мамандығында ары қарай бүкіл өмір бойы жүру менің ойымша өте үлкен азап. Сол үшін кез келген уақытта адам өз өмірін өзгерте алады. Адамдар 60 жаста да үйленіп жатады, сондықтан өмірді өзгерту ешқашан кеш емес. Негізі дұрыс. Мысалы, менде де осындай әртүрлі, мысалы, мен бір ретте бір кездесуге барған болатынмын. Сол жерде бір әйел отырған, ол әйел 35 жасында ма, 1-2 жылға өзінің жұмысынан, яғни андай демалыс алғанда, осы 1-2 жылдың ішінде ол жаңа бизнес бастап кеткен. Мысалы, ол бір компанияда жұмыс істеп жүрген, бірақ ол компания оған ұнамайтын, одан кейін ол өзінің кәсібін бастап, өзінің тігін фабрикасын ашып кеткен. Осындай, яғни ситуациялардың барлығын көре отырып, мен өзінің өмірінде өзгертуге ешқашан кеш емес екенін көре аламын. Сондықтан да ол өте маңызды болып табылады. Өйткені біз бір рет өмір сүреміз, сондықтан да
осылай өз өміріңді 5-6 жыл бойы өзіңе ұнамайтын жұмыспен өткізу немесе ұнамайтын мамандыққа оқу бір азап деп санаймын. Осы салада бізге көмектесетін қазір жаңа мамандықтардың түрі профориентологтар пайда болды. Біздің мектебімізде де Аян ағай бар. Жаңа сен айтып кеттің, саған да Аян ағай біраз көмегін тигізіпті. Мен есіме бір оқиға түсіп кетті. Мен осы бастапқыда мен геоангл болдым. Қыркүйек қазан айында 2 ай бойы география ағылшын бағыттарында оқып, туризм саласына барамын ба деп ойлап жүрдім. Сол кезде Аян ағаймен сөйлесіп, үйдегі ата-анаммен де сөйлестім, бірақ өте үлкен септігін тигізді профориентологпен сөйлескенім. Содан кейін Дыштангыға бардым. Шынымен де өте дұрыс таңдау болды, себебі содан кейін сәл балдарым да жоғары қарай өсті, өзімнің пәнге деген қызығушылығым да көбейді. Сол себепті қазір профориентолог деген мамандықта өте адамдарға пайдасын тигізіп жатыр. Біздің мектепте де біраз балалар сөйтіп ағайдан көмек алып жатыр. Сол жайлы не ойлайсың? Негізі өте батыл екен, 11-ші сыныптасың, бірінші 2 айды геоангл, геомат, содан кейін бірден Дыштангыға ауысып кету негізі батыл нәрсе. Бұндай батылыққа бару менің ойымша барлығын қолынан келе бермейді. Сондықтан да мысалы, егер сіздер тіпті 11-ші сыныпта болып жатсаңыздар да, сіздерге осы мамандық ұнамайтынын, осы пән ұнамайтынын сезгеннен кейін жаңа мысалы басқа бір сфераға барудан қорықпаңыздар. Өйткені міне бізге тірі мысал 2 ай бойы геомат болса, Дыштангыға барса да, ол бәрі бізде балдары 100 балдан жоғары. Сондықтан да менің ойымша ол өте күшті. Адамның қызығушылығы болса, кез келген затқа жете алады деп ойлаймын. Тіпті 3-4 ай қалған кезде де адамдар толыққанды өзіне ұнайтын саланы тауып жатса, соған дайындалып грантқа түсіп кетіп жатады. Сондықтан ондай таңдаулар жасауға қорықпау керек. Дұрыс. Жалпы мамандық таңдаған кезде табыс көзі де, қызығушылық та, екеуі де, осы 2 фактор да өте маңызды болып табылады. Бірақ менің ойымша басым ол қызығушылық болып табылады. Неге? Біріншіден, менің ойымша табыс көзін сен кез келген сферада ала аласың. Ал қызығушылық ол өте уникалды нәрсе. Өйткені осы қызығушылықтың арқасында сен өзіңнің сфераңда білімді кеңейте аласың, өзіңнің сфераңның нағыз маманы боласың. Өйткені егер сен осы өзіңнің жұмысының нағыз маманы болсаң, сен осы табыс көзі де артынан, яғни бірге келетін болады. Өйткені мысалы сенде бір жұмысқа қызығушылығың болмаса, оның табыс көзі өте күшті, немесе IT мамандығынан табыс көзі күшті, мен сол мамандыққа барамын. Бірақ егер сенде қызығушылық болмаса, сен ол мамандықта жақсы жұмыс атқара алмайсың. Тіпті жақсы жұмыс атқарсаң да, бәрібір де саған ол ешқандай ләззат алып келмейді, немесе табыс көзің өте күшті болады дегенге ешқандай гарантия жоқ та. Ал мысалы сенде қызығушылық болса, сен өзінің жұмысының маманы болған кезде, осы табыс көзі де кез келген жұмысқа келе береді деп санаймын. Қоғамда өте көп стереотиптер бар. Мысалы, гуманитарий пәндерін таңдаған журналистер болсын, кез келген жазушылар, режиссерлар барлығы аз ақша табады деген. Дегенмен бұл менің ойымша өтірік, себебі адамның кез келген кезде оның потенциалына байланысты өте көп миллиондаған ақша табатын журналистер де бар, режиссерлар да бар. Сондықтан адам өзіне ұнайтын саланы таңдаған дұрыс деп ойлаймын. Сен айтишникке барып 500-600 мың алып, бірақ саған ол жұмыс өзіңе ұнамайтын болса, онда ол тапқан ақшаның да менің ойымша берекесі азырақ болады. Сондықтан қызығушылық маңызды деп мен де солай ойлаймын. Негізі өте дұрыс ойлар. Менің ойымша осы ойларды қазіргі жасөспірімдерге жеткізу өте маңызды болып табылады. Өйткені мысалы олар жай Google-ға салып, қазір ең көп ақша табатын мамандық қандай деген секілді. Сосын бірінші орында мысалы IT тұратын болса, көп адам осы IT саласына барып, осы мамандықта табыс көзі ондай үлкен емес екенін көргеннен кейін, олар мысалы оларға ол өте жаман әсер етуі мүмкін. Олар осы универде оқыған 4-5 жыл бекер кеткен сезінуі мүмкін. Немесе осы мамандық оларға ұнамайтын болса, жалпы адамға осы жұмысты істеу өзі қиын және де үлкен регресске алып келеді. Мысалы, менің ойымша, қазір бізге осы подкастты бітіруге де болады. Осы подкастта сенің бір-екі сөйлеме қандай түйін ой айтар едің, жалпы біздің достарымызға, сыныптастарыңа қандай бір қорытынды, Мен енді өзім жасым әлі 17-те, бірақ мен осы уақытқа дейін түсінгенім 2 қорытынды жасағым келеді. Біріншіден, ешнәрседен қорықпаңыздар. Егер де сіздерге бір зат ұнайтын болса, өздеріңіздің қызығушылықтарыңыз болса, оған соңына дейін ұмтылыңыздар. Себебі сіздердің өмірлеріңіз тек қана өздеріңіздің қолдарыңызда, өз өмірлеріңізді өздеріңіз сүресіздер. Сондықтан әрдайым батыл болыңыздар. Екіншіден,
батыл балам екен деп жалғыз өздеріңіз білгендеріңізді істеп кетуге тоже болмайды. Ата-аналарыңызбен ақылдасыңыздар, мұғалімдеріңізбен, профориентолог, көптеген жандарыңыздағы адамдардың кеңесін алу арқылы ортақ бір жақсы шешім қабылдайсыздар деген ойдамын. Сіздердің барлықтарыңызға грантқа түсуге сәттілік тілеймін, өздеріңіздің қалаған мамандықтарыңызға, ұнайтын салаға. Сол менің ойымша осындай ғана қорытынды жасай аламын. Ал енді осымен де біздің подкастымыз тәмам. Жалпы Әлихан екеуміз сіздерге бір-екі күшті ойлар, инсайттар тастадық деген ойдамыз. Маған өте қызықты болды. Әлиханның ойын тыңдау да күшті болды негізі. Маған да өте қатты қызық болды. Осы дискашн, ақылдасқан, түрлі ой бөліскен. Сіздерге шақырғандарыңызға да рахмет. Толғанай, саған да рахмет. Керемет ой талқы болды деген ойдамын. Сонымен қоштаса берейік. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Келесі кездескенше, келесі подкастта тағы да бір күшті тақырыптарға сөйлейміз деген ойдамыз. Сау болыңыздар.